көп тақырыбын қозғай отыра, әлемді де және қазақтың әлін қосып шыққан нәрестенің хикаясы тамашалаймыз. Песенка для меня. Я хороший мальчик. Я люблю слушать музыку. Песенка для меня. Я хороший мальчик. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Бәріңіз білесіздер, Астана Экспо 2017 көрмесі өтеді екен. Сол Экспо 2017 көрмесі Астанада емес, өзіміздің Ақжарда өтсе қалай болады екен, құрметті көрермендер. Әлемде талай қызық бар. Сонымен шетелден келген қонақтар қазір біздің Ақжардың сәулетімен танысуда. Сонымен қарсы алайық, Экспо 2017 көрмесі Ақжарда. Қайырлы кеш. Келіңіздер. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Ақжарымызға қош келдіңіздер. Міне мынау біздің Ақжардың кіреберісі. Қазір міне шетелде неше түрлі кинолар шығарып жатыр. Енді біз кино шығармасақ та қазіргі кезде танымал болып жатқан мынау Неудержимый, Неоспоримый 2 деген кинолар шығып жатыр. Бізде міне Аружан 2 деген магазин бар, тамаша керемет. Ол түк емес қой. Сіздер мына жақты қараңыздаршы, міне мына жақты. Мына жақты қараңыздаршы. О, бізде де мына сияқты бәйтерек бар міне. Бәйтерек. Мына просто так лифтпен шығып кете алмайсың анаға. Ана төбесіне жұмыртқаны көрдің бе төбесіндегі? Сол жұмыртқаны пісіретін төбесін қазан бізде тұр, әне көрдіңіз бе? Оған жылына бір адам шықса, шығалса шығады анаған. Керемет. Тамаша ма қалай? Міне, сіз ол емес, мынау бізді келесі мынау бізде тағы қарай тай берейік мынау керемет. Мынау міне біздің конгресс холл. Керемет, тамаша. Мұнда кімдер өнер көрсетпеді десеңші сендер. Кімдер өнер көрсетпеді? Мынаған бар ғой, Майна Садуақасова күшігіме өлең айтқан ғой, клиптағы күшігі. Затбек Қонарбекке өлең айтқан да. Нұржан Керменбаев шляпасын прокатқа кеткен ғой, керемет. Дженнифер Лопестің өзі келіп, қалдарыңыз қалай деп кеткен мына жерге. Алла Пугачеваның өзі келіп, как ваше настроение, Ажар деген ғой. Керемет, керемет. Атақты әнші Пысайдың өзі келіп, ассалаумағалейкум деп кеткен бұл жерге шығып. Ол ма? Сіздер басы жоқтағы Аманғали бар ғой, сол келіп, иттің дауысы салып, оу, деп кеткен ғой. Анау Алдараспан театрының әртісі бар ғой, Нұржан Төлендиев деген директоры. Соның өзі келді. Керемет, керемет, керемет. Алжар, жақсы ғой деп сөйлеп кеткен. Ол емес, керемет. Мынау міне өзіміздің холодильник, телевизор шығаратын жер. Мынау стол келе ма? Холодильник, телевизор шығарады бұл жерде. Осы жерден шығады? Ноутбук бәрі осы жерден шығады. Ақжардан. Керемет бұл, ноутбук. Сотка бәрін шығарамыз бізде. Сотка бәрін шығарады. Неге техномер деп жазып білесіңдер? Бұл жерде білмейді, холодильник па, сотка ма, күнде бір адамдар көтеріп кетіп жатады, ұқпайсың не екенін. Әкеліп жатады, әкеліп жатады, тастайды. Керемет, керемет, керемет. Мынау бізде енді орталық саябақ міне Эйфель башня. Эйфель башня бізде де бар, башня бізде де бар. Ақша. Мынаған талай ғашықтар, жастар келіп ана жерде түбіне келіп өлең айтады, гитарамен келіп. Біз Парижге босқа барып біз екенбіз. Парижге босқа шыққанша бізде де тұр ғой, не дейміз? Керемет. Мынау деген ары қарай жүре берейік, тамаша. Енді міне бізде орталық міне Ақорда біздің әкімшілік. Тамаша. Мына талай президенттік резиденциялар болған. Міне парктегі саябақ. Ол парктегі саябақты ары қарай жүре береді. Мынау деген спорт комплекс ар жағында орталық стадион тұр, керемет. Орталық стадионда келіп атақты Месси бар. Айзат 2 ашып қойған ба? Айзат 2 деген ашып қойған уже. Тағы деген жоқ ғой. 2 ашылып қойды уже. Ой, мен жұмысқа барып келесің, 1 болып тұрады, қайтсаң 2 болып тұрады. Бір магазин ашылды. Керемет ақша көрген екен. Құттықтап қойыңыздар ақша. Керемет екен. Жақсы, жақсы, жақсы. Бағана жұмысқа кетіп бара жатқанда жоқ болатын. Таңертең қайтып бара жатып түрімен түсті. Ана күннен күнге өзгеріп жатыр да уже. Толағайды бізден қарап істеп қойған емес? Иә, анау бізден көтеріп жатыр. Фигура сен байлап қалыпсың. Екеуміз сияқты ғой, бір-біріне байлап қалыпсың. Ұят жоқ. Осы сіздер оңай айтасыздар ғой, бізде мына орталық стадион бар паркте. Соған бар ғой, атақты Мессидің өзі келіп навес ойнап кеткен ғой. Роналдиноның өзі келіп гол, баспен гол соғып кеткен уже. Мен тамаша ма? Қалай? Бір күні Зидан келіп ойнап жүр екен, Зидан ойнап болған сұрадым ғой бүйтіп. Қалай Зидан енді, ощущениеңіз қалай, нормальный ма деп едім. Маған қарап тұрды да, бір күліп, бір жылады да, бүйтіп тұрып, гимназияны көрсетеді. Не болып қалды десең, тұрды да. Мына мектептің балалары не деген рахат, постоянно дышыда осы жерге шығып футбол ойнай ма деді. Керемет, керемет. Тамаша. Міне, бізде осылай керемет жүреміз ғой. Мынау енді орталықтың анда автобекет міне, Астана талай машиналерге осы жерге тоқтайды міне. Мына Астана сонда ақшадан қарап салған ғой, иә? Иә, ақшадан қарап салған, өзімізге қарап салған. Енді білмеймін неге Астанаға барып жүріп тұрып, өзімізді автобекет қаптап отыр. Рас, осы күнде жүріп отыр. Мынау енді біз айта берсек сөз жоқ қой негізі. Мына жүргізді мәдениет үйінде өзімізде бір жайдарман болып жүр екен қазір. Соның барып бәріміз оны тамаша етеміз. Рахмет, қандай керемет, керемет, қошемет. Ал енді құрметті көрермендер, бұнымен біз не айтқымыз келді? Экспо 2017 көрмесі бізде өтпесе де, мынау Ақжар ауылымыз облысымыздағы ең бір көрнекті ауылдардың бірі. Тамаша өсіп өркендеп, болашақта ары қарай да дами берсін деген ниетпен, тірек ауыл болып Ақжарымыз алға дами берсін деген ниетпен сіздерге бүгін осы әзілді ұсынып отырмыз. Тамашалағандарыңызға рахмет. Жігіттер командасы. Рахмет, сіздердің алдарыңызда өмір көрсеткен Ақжар командасы. Рахмет. Абай жігіттері, Абай орта мектебінің жастар құрамасы. Енді келесі әзілді жалғастырады.